Мемлекеттік органдар журналистердің сауалдарына жауап беруге міндетті болады. Әрекетті дегенде 2 күн ішінде. Жалтарғандары жазаланады. Тіпті жауапты қызметкерлер жұмыстан босатылуы мүмкін. Бақ саласына қатысты заң жобасына осындай тәртіп енгізілді. Құжатты бүгін мәжілісте ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев таныстырды. Бұл ақпараттық қауіпсіздік үшін қажет. Жалған мәліметтің тарауына жол бермеудің қамы. Көптеген ведомство мамандары журналистердің жіберген сұрақтарын жауапсыз қалдырады, ал келген жауаптар сын көтермейді. Тілшілер бұған наразы. Бұдан былай мұндай тұлғаларға заңды шешім қабылданып, тіпті жұмысынан босату туралы шараларды қарастыруға тура келеді.